Намыс. Алдына сен маған не айтқан едің Инстаграмда? Тісің туралы айтқан шығар. Че? Тісің туралы айтқан шығар. Брат, нырок, нырок, делай нырок. Салам алейкум, қазақтар! Жақында мына видео осы көрдім, қарадым. Не деп айтайын, мына біздің әжелеріміз қайдағы мына жігіттерге, ер адамға қол көтеруге, олар тіпті дауыс көтермеген ер адамға. Балдан бала кезде бастап оларды мына әжелеріміз ер адамдарды сыйлауға, олар көмектеуге үйретілген. Сондықтан да біздің қара көздің жігіттерге қол көтеруге, қазақ қыздарға қол көтеруге болмайды. Бірақ біздің қазақ қыздары қазақ жігіт